Сәлем, достар! Бүгінгі айтатын генеалымыз Джуманджи. Каналға тіркеле кетіндер. Төрт достың бірі Спенсер ұйықтамаған, шаршаған, ем орып жүр. Кинаудың басты кейіпкері ол тіпті достарында есемесіне жауап бермейді. Ол демалыс күні Нью-Йорктан атасы мен шешесіне келеді. Де отаға кірген атасы енді бұдан бұлай өмір сүре алмаймын деді. Торғани ата, бұныңыз не қане істеңіз барлығын. Сірі алдындағы ойынға қайтадан кірмек шығып ойлана бастап, сөйтіп ермен кезікпек шығып олғайды екен ие деп ойланып отырған. Әгіше үйлерін іздеп барғанда жұман жегі кіріп кеткен, енді қайтеміз, әгі жалғыз келе алмайды деп әгіше де қатар кіріп кетеді. Сөйтіп отқанда атасы әгі досымен бірге ойынға кіріп кеп, бір таңдап келе алғаннан кейін сен кімсің, мен кімсің деп сол жерде дау шығады. Қала алмайтын ата күшті жігітке айланып кіріп келеді. Жердің күшті қара досы әппақ семіз домалақ жігіт болып айланып кетеді. Сол кезде сол жігіт жыланға тістеліп өліп қалады. Бойғыртта яқы жігіттерді сәтсіз болама қалады. Сол кезде түсінбеген атасы бұл не деп тұрғанда әгі сары қыз ойынға кіре алмай ойланып. Сол кезде сәмілетке әгідерді отырғызбап кетеді. Ойынның тапсырмасын таныстырып, құмға нақты насыл тазын үйрігін деген жауыздан қайдарып алмасаңдар болмайды дейді. Отырға үлкен қауіп төнеді. Қайдан болсын, соның түйеқұстар топ-топымен отырға шабуылдайды. Түйеқұстардан құтылып, үйорғанның бар жеріне келген кезде күшті нәрсесі де қойған болып, арақ ішіп жата тойлатып. Асыл тәжі бар қобдишаның кілтін бір әйел апар шыққанын көріп, сол кезде сол әйел ем ауырған Спенсер екен енді қайтеміз ә? Ойламаған бейнесіне кірген Спенсер мәссаған деп Спенсерді жауыз жағы өлтіріп жүре, сонда мәссаған бір өмірден айырылды. Жігіттің кейпіне кіріп, негізі ойында бәрін жеңіп шығам деген қорлықшының кейпіне кіріп кеткен Спенсер Йорган мекеніне кетіп бара шыққан кезде сол кезде қызық болады. Мәссаған бабаби бабаби деген жауыздарды қуу үшін қалың артынан оқшау Спенсерге түйе ұрлатады. Бұл кезде Спенсердің дос қызы Джуманджидің жемісі деген дауап әгі теңізбен кездескен мәлімет берген әйелдің күйеуі одарды өлтіріп сол кезде қайта бір өмірден айырылады. Отыр сөйтіп арай түйемен топтасып кетіп барып бір шытырманға кезігеді. Сілкінетін көпірден әрең өтіп жатса қалың жағынан топтасқан маймылдар шабуылдайды. Енді қамалып шығатын жоқ кезде ал бұрынғы досы ал екіз келеді. Басындағы сары шашты қыз екен, содан енді жалғыз жүре алмаймыз деп ары қарай картаны көрсетті. Семіз қарында жалғыз өмір қалады. Енді қайтеміз, мен мақсатыма жете алмай қалдым ғой деген кезде күн өздерінің бейнесіне қайтадан кіре алатын сумен кездеседі. Спенсер армандаған үлкен бейнеге кірсе ұрлықшы атасын досы жылқы болып кетеді. Жеңеміз ғой деп алдына қарай мақсат қоя бергенде атасы дос екеуі Йорганның адамдарына ұсталып қалады. Сөйтіп ал екі сәйгі жылқыны құтқармақшы болып кіргенде екі өмірінен айырылып қалады екен. Пойпой бір өмірінде қайтеді, шыда кетті мықты. Йорганнан тасталу үшін баба бидің ағаға туыстарымыз деп алдап яғы ала берген кезде Йорганның адамдарымен сол жерде бұдықы жыдықы бұдықы төбелес болып кетті. Яғы сол жерден ұрлықшы қаша берген кезде Спенсер артынан қуады. Бүйтіп екеуі төбелес жатып яғы сол кезде кемесі құлайтын кезде Спенсер мәссаған деп тасынақтен атасы досымен бірге тасталып аспанға ұшты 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 кетті. Осы кезде ойыннан шықпақшы болған кезде Майло ат қалпында осы ойында қалғысы келетінін айтты. Шын өмірде өмір аз қалғандықтан осы өмірде жарқырап өмір сүргісі келеді. Ойын бітті ма деген кезде шын өмірде ойын әрең аяқталады. Каналға тіркеліп лайк баса кетіңдер достар.